Сәлем әлем, менің атым Ақерке, және де бүгінгі видео қазақ тілінде болады. Себебі маған бір өте керемет менің досым Кореядан келіп отқан Джунгён деген кісі интервью беруге келісті. Сондықтан да бүгінгі видеоны қазақ тілінде өткізбекпіз. Менде бір қателіктер болса алдын ала кешірім сұраймын. Және де менің досым міне. Джунгён, 안녕. саламатсыз ба? 안녕하세요. Джунгён да енді қазақ тілін 100%-ға енді білмейтін шығарсың. Сондықтан түсінісі, осы сөзді мен ешқашан айта алмаймын дұрыс та. түсінбейсіздер тек кейбір кезде бар, сосын кейбір кезде мен ағылшынша сол сөздер айтамын. Some sentences I will say with English, so please be understanding. Yeah. Is it correct to say that? Be understand, please. Кешірім сұраймын. Кешірім сұраймыз, иә. Ал енді интервьюімізді бастайық. Алдын ала өзіңді кішкене таныстырып кетесің ба? Өзің туралы кішкене айтып берші. Иә. Сәлем, менің атым Джунгён, фамилия Пак, атым Пак Джунгён. Мен қазақша мамандықпен оқитын студентпін. Бүгін менің досым Ақеркемен бірге бірдеңе айтайын деп едім. Сұрақтарым бойынша. Сосын қалай? Бірінші сұрақтар. Жасың нешеде? Жасы 27. Korean age? Korean age is Кореяда 27 болды. Бізге басқаша. Біз бала кезде анасының ішінде when we are baby we think it is some also age, so we think in this we are more than one. We calculate 1 year more than the other countries. So мен Korea жас бойынша 27-де. Қай жерде туылдың? мен Чаңвон деген кішкентай Корей қаласын. Қазір не істеп жүрсің? Қазір Астанада мен орыс тілі оқып жүрмін. Қазақ тілі әрине маңыз, бірақ орыс тілінде кейбір кезде керек. Сосын мен қазір Астанада бір университетте орыс тілі сабағы оқып жүрмін. Ал неге сен қазақ тілін оқуды таңдадың? қазақ тілі негізі Кореяда көптеген адамдары қазақ тілі білмейді. Өте аз адам ғана қазақ тілі біледі. Бірақ Қазақстан Кореяда маңызды. Оның қарым-қатынасы бізге де маңыз. Бірақ сол бойынша специалист өте аз. Сосын ең бірінші специалист болу үшін оның ең басты қадам тілі. Сосын қазақ тілінен қазақ тілі жақсы түсіндіру үшін, түсіндіру емес, білу үшін қазақ тілін таңдадым. Қазақ тілін қанша уақыт үйрендің? 4 жыл болды. 4 жыл? Өзің үйрендің ба? Әлде университетте үйрендің ба, мектепте ме? Университетте бір қазақ мұғалім бізге сабақ берді, және біз кафедраның меңгерушісі өте қазақ тілін жақсы білетін адам. Ол бізге сабақ берді. Сосын бір жыл мен Қазақстанға келіп, қазақ тілін оқыдым. Қазақстанға сен қандай бір программа бойынша келдің ба? Иә, университет арасындағы exchange студент программа бойынша келдім. Кореяда Қазақстан туралы адамдар не біледі жалпы? Кореяда Қазақстан туралы біледі. Қазақстан деген ол негізі өте дамытын ел, бірақ Стан деген елдер бар. Пакистан, Өзбекстан, Афганистан. Сосын көптеген адамдары жай Стан деп ойлағанда сондай дамыған емес. Бірінші ойлады, бірақ Қазақстан аса басқаша. Қазақстанда негізі дамытын елді білетін адамдары кейбір кезде бар. Бірақ көптеген адамдары негізі жақсы біледі. Ал білсе не біледі мысалы? Қазақстан деген сөзді естіген кезде ең бірінші ойыңа не келеді? бірақ ол Silk Road және Eurasian сондай өте
еркек адамдары адамдарын кейбір кезде ол қазақстан туралы ол совет кезде сияқты россия қазақстан сондай бірдей ойлайтын адамдарды кейбір кезде сонда кейбір адамдар әлі күнге дейін Қазақстан кеңес үкіметінің бөлігі деп ойлай ма? кейбір адамдар сондай. кеңес үкіметі бітті ғой жиырма жыл бұрын кейбір адамдар бізге ол қазір Кореяда білек қой солтүстік Корея оңтүстік Корея бізге де ол сондай коммунизм деген бізге де мәселе деп кейбір адамдар қазір де ойлайды жай бұндай бірақ сондай адамдар өте аз Қазақстанның тағы қай жерлерінде болдың? мен Алматыда Оскменде болдым. Не ұнады? маған ең ұнайтын жер Астана. Неге? Астана жақсы жай адамдармен және ауа райы кейбір кезде өте суық ауа жақсы және ол жағдай бәрі жақсы маған. Бірақ негізі шетелден келген адамдардың көбісі Алматыны қаттырақ ұнатады. Саған Алматы ұнады ма? сол жерде ауа жақсы. Ауа жақсы. кішкентай және адамдары тіпті көп деп ойлаймын. сол жерде. Ал қазақ ұлттық тағамдарын жеп көрдің бе? Бешбармақ, дауырса. Ұнады ма? маған бәрі жақсы. Қымыз де көптеген негізі шетел адамдары қымыз ішпеймін. бірақ мен жақсы жеймін. Құрт ше? Құрт жеп көрдің ба? Құрт. бірақ құртты тіпті қалай болды? Солти. Тұзды? Ал жылқының етін жеп көрдің бе? жылқы еті. Қалай саған? Дәмді. Дәмді ма?